Иисус ағару тын алынып, Иорданнан янып келерде, тын оны Куба чөлгө апарды. Анда ол төрттөн күннің дурхынына көрмөскө ченетти. Бу күндерде нени де жибеди, учунда аштай берди. Көрмө сого айтты. Сен Кудайдын уулу болсоң, калаш боло берсин деп буташка жакырып. Иисус кару жандырып айтты. Кижи жаңыз калаш деп түрү жүрөр эмес. Же Кудайдын эле сөзү эле түрү жүрөр деп бичилген сөз бар. Көрмө сону бийикке күйдүрүп, орчулаңнын ончо каандыктарын эле эсеттире көргүзүп, ого айтты. Бастырамынын башын билерин. Оның мағын сеге берейін. Мұның ончосы меге берілгеніне, кемге берейін десем, берерім. Анайдар да, меге бажырар болса, ончосы сені болар. Иисус қару жандырды. Менің кедет айыл сатаны. Бичілген сөз бар. Айраханға, бойының құдайыңа бажыр. Яңы соғы жалшы бол. Көрме соны Иерусалимге апарып, Байзының жабынтызына тұрғызала айтты. Сен Кудайдың олы болсың. Мұны төмен қалып ей. Бичілген жоқ беді. Сені чебірлеп жүрсін деп, бойының ангелдеріне жақарар. Бұдың дашқа бүдірілбесін деп, сені қолбажына апарар. Иисус қару жандырды. Кудайың қайрағанды ченебе деп айтылған. Ончо ченелтезин туузултала, көрмөс Иисустан бир кезекке жүрө берди. Тыннан күч алынала, Иисус Галилейге бурулду. Ол керегинде табы шейбире жерлерге текши жайылды. Олордун синагогаларында улуу сүрөттү, ончозу аны макка чыгарып турдулар. Ол Назарет алтайына келди. Бойының жаңыла субот күнде синагогаға кирип, ағару бичикті кычырарга өрө турды. Ого Исаия жарлыкчынын түрбегин алып бердилер. Ол түрбекти жая тутуп, мынайда бичилген жерди таап алды. Кайраганың тыны менде. Ол мени майлап, түрөңү улусқа сүйүнчүлү жар жетирсин деп, конугуп, жүрөгү сыстап жүргөндөрдү жазсын деп. Ол жого киргендерге жайым керегинде, сохорлорго көздөрү жарыйтаны керегинде жарласын деп ийген. Мени ол басынчыкта жүргөндөрдү божотсун. Кайраганын буяндуу жылы жетип келгенин жарласын деп ийген. Түрбекти түрүп, синагоганын жалчызына табыштырып отура берди. Синагогада болгон улус ончозо онун көз албай турдулар. Иисус оларға айтып баштады. Мында айтылған сілер ұқан сөздер бүгін бүтті. Ончозы мұның чынын керелеп, оның айтқан жақшылық сөздерін қайқашып, «Бұ Иосифтің ұлы емес беді?» деп сұрап тұрдылар. Ол айтты. «Емчі, бойыңды бойың жастеген кеп сөзді мега айтпай қайдарар. Бістің ұқаны бұсла, Капернаумда нені еткен едің? Мында Алтайыңда базан айда еттешкер. Де чынын айтадым силерге. Кандай да жарлык чыны бойунун жеринде жуутпай жатылар. База чынын айтып турум силерге. Илия душта 3 жыл 6 ай теңири бөктөлүп, ончо жерлерде ачына торо болорду. Израилде көп тул уюлус болгон. Же Илия олордун кемизине да эмес, жаңы Сидонун жуугундагы Сарептада жаткан тул уй кишиге ийилген. Анайып о Елисей жарлықшы тұшта, Израилда қапқаш балулы ұлыс көп олған. Ке Сирияның кіжізі, Нееманан өскі, олардың бір үзі де арықталбаған. Мұны ұғала синагогадағы ұлы Сончоза атыйлана берді. Тұра дүгіріжіп, оны қаладан шығарала, жардан үйде салып ерге қала тұрған қырдың үстіне апардылар. Жол көп улустун ортосунда өтүп жүрө берди.